Ал біз тікелей эфирдегі жұмысымызды әрі қарай жалғастырайық. Алматыдан жағымды жаңа құрметті көрермен. Енді қала тұрғындары әр сәрсенбі сайын ашық аспан астында кино көре алады. Мұндай мүмкіндікті Алматы бас жоспар мекемесінің қызметкерлері жасап отыр. Шараны тұрғындар бірден қолдап кетті. Абай даңғылы бойындағы ғимарат алдына көрермендер бір сағат бұрын жиналып алды. Ұйымдастырушылар 50-ден аса көрермен жиналады деп болжаған екен, алайда келушілердің көптігінен екінші экранды қоюға тура келген. Көрермендерге қойылатын басты талап өз төсенішін алып келуі және өзге адамдарға кино көруге кедергі келтірмеуі тиіс. Сөйтіп алғашқы көрсетілімде көрермендер «Отель Гранд Будапешт» фильмін тамашалады. Тамаша. Бұл фильмнің таңдалуы бекер емес. Мұндағы оқиғалар желісі қала өмірі және адамдардың қарым-қатынасымен тығыз байланысты. Киноларында таңдауы әртүрлі жанрларда болды. Біреуі драма болса, біреуі біраз қиын, сюжеті қиынырақ, біреулері комедия, біреуі жеңілірек. Сондықтан әр азамат өзіне ұнайтын киносын таңдап, сол сәрсенбі күні келіп бір көруге бір уақытын тапса деген біз мақсаттамыз. Кино семинар деуге де болады, енді өткені бұл біраз қала туралы қосымша қазір соңында айтылады, не туралы екен кино, қалай байланысы бар екені. Бұл жай ғана кино ғана көру емес, бірақ біраз түсінік алу, қалаға деген біраз сүйіспеншілігі адамдардың соны көрсету кино арқылы. Бұл Алматы бас жоспары институтының жанынан құрылған QLab орталығы мамандарының тұрғындар мен билік өкілдерін жақындастыру үшін жасаған кішігірім тимбилдингі деп айтсақ болады. Өйткені жиналған тұрғындар кино көріп қана кетпейді. Соңынан қала басшылығына Алматыны дамытуға қатысты ұсыныс-тілектерін айтуға мүмкіндіктері бар. Қарым-қатынас орнатудың мұндай тың түріне алматылықтар өте риза. Айта кетейік, көрермендердің кино таңдауға мүмкіндігі бар. Ол үшін QR код арқылы тіркеліп, ұсыныс қалдырсаңыз жеткілікті.